Елордада қазақ күресінен жыл сайын өтетін Қазақстан барысы 2024 турнирінің жеңімпазы Ерасыл Қажыбаев пен қола жүлде егері Саят Шамшиевке Семей қаласының әуежайында ән шырқалып шашу шашылды. Қазақстандық жанкүйерлерге самбо, дзюдо күресімен танымал Ерасыл Қажыбаев халықаралық аренада айтарлықтай жетістіктерге жеткен. Осы жылы Аллан қалауымен үшінші рет финалға шығып жеңімпаз атанып отырмын. Өзіміз абай елі болып құрылғаннан бері тұңғыш барыс болып келіп отырмын. Бұл енді бір тарих деп есептеймін. Сол тарихты ашушы өзім болып тұрғаннан кейін өте қуаныштымын. Бұл жеңісімді өзімнің еліме, абай еліне арнаймын. Қуаныштымын әрине. Турнирдің қола жүлдегері болатшы лақап атымен өнер көрсеткен Саят Шамшиев те білекті балуан. Саят Қазақстан Республикасының халықаралық дәрежедегі спорт шебері, дзюдодан Қазақстан чемпионы және самбодан әлем чемпионатының қола жүлдегері. Алғаш рет 2011 жылы өткен Қазақстан барысы турнирі көрермен көзайымына айналып, ұлттық мақтаныш пен күш-қуаттың үлгісіне айналып үлгерді. Енді мынау әрбір облыстан үздік екі балуаннан барғаннан кейін енді осал қарсылас болған жоқ. Енді бағымыз бен бабымыз қатар шауып осындай Абай облысына енді тайпияқты Ерасыл бауырым жәнегі жүлделі үшінші орынды екі белбеуді Семей қаласына әкеп тұрғанымыз. Енді қарсыластардың бәрі сен тұр мен атамын. Жақсы. Балалардың бәрі жас балалар күрес жүрген және екені қазақ күрес емес, дзюдо күресінен де, самбо күресінен де күрес жүрген белді палуандар. Енді осы Қазақстан барысында асығымыз алшасынан түсіп, жүлделі болып елге келіп отырмыз. Сонымен қатар Абай облысының әкімі Нұрлан Ранхаев Қазақстан барысы турнирінің жеңімпазы Ерасыл Қажыбаев пен турнирдің қола жүлдегері Саят Шамшиев пен жүздесіп арнайы сыйлықтармен марапаттады. Бүкіл осы Абай елін қуантып келіп отырсыз. Екі бірдей бауырларымыз, батырымыз пьедесталға шығып бүкіл Абай елін қуантып отырсыз. Енді осы жолдан түспей, тордан түспей тек қана жыл сайын алып отырайық. Сіздер секілді балуандарымыз, бауырларымыз көп болсын, жеңіс күндеріміз көп болсын. Биылғы турнирға Қазақстанның барлық өңірлерінен 42 үздік балуан қатысты. Қатысушылар қатарында былтырғы чемпион және әскер барысының жеңімпазы да болды. Мақпал Жүнісова, Дәулет Айтказинов, Алишер Абилов, ТВ6 телеарнасы.